Армағадыр менді көрермен эфир уақыты бағалар бағамына келіп жетті, оны жүргізетін мен Кәусар Айыпберген. Мамыр айында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың индексі 100,9% көрсетті. Оның ішінде қарақұмық жармасы мамырдың 23-30 аралығында 2,8%-ға, ай басынан бері 9,7%-ға арзандаған екен. Күріш мамырда 0,6, бірінші санаттағы жұмыртқа ай көлемінде 1,3, күнбағыс майы 1,4, қант 1,5%-ға арзандағаны тіркелді. Ал қымбаттаған өнімдерге келсек, статистика комитеті берген деректерге сәйкес. Сиырдың еті мамырда 1,3%-ға, тауық еті 0,4, картоп тағы 13,9, сәбіз 9,3, пияз 20,2%-ға қымбаттаған. Ал бұл кезде шаруалардың бақшасы мен алқаптарында енді пісіп, сөрелерге түсіп жатқан жеміс-жидектердің осы маусымдағы бағаларын айтатын болсақ. Астананың базарларындағы көтерме саудада сұранысқа ие жемістер, оның ішінде құлпынай 550 теңге болса, бөлшек бағамен оның келісі. Қала дүкендерімен дүңгіршектерде шамамен 750 теңгеге сатылып жатыр. Қазір құлпынайының бағасы 400-500-ден болады. Көтерме сауда бағасы 600-700 болады. Бүлтір баға пәсірақ еді, 350-400 еді. Шығарған шығынымыздың ақтайды бұл. Шие болса көтерме бағамен 650, бөлшек саудада 900, өрік көтермемен 550, қарапайым тұрғындар үшін 750 теңгеге, шабдалының көтерме саудадағы құны 350, бөлшек саудада 650 теңгеге тұрақталыпты. Ал бірқатар жемістердің маусымдық бағасына келер болсақ, ең үлкен сұранысқа ие алма көтермемен 360-қа тұрақтаса, тұтынушылар үшін қазіргі уақытта 380-450 теңгенің аралығында сатылуда. Алмұрт 550-700 теңге, банан көтерме бағамен 370, дүкен сөрелерінде 450, жүзім 650-850 теңгеден саудалануда екен. Бұл бағалар өткен жылғыдан көп қымбаттамаған, алайда жеміс-жидектің жетіспеуіне себеп болатын проблемалар жылда қайталанады. Ол әрине отандық өнімнің аздығы, импортты тасымалдау мен сақтауға кететін шығын. Қазіргі уақытта аталған жеміс-жидектердің ішінде құлпынай мен алма ғана отандық өнім, қалғанның бәрі Өзбекстан, Қырғызстан, Қытай, Польша, Сербиядан келетін импорт. Осы ретте отандық құлпынайға сұраныс та, сапасы да импорттан әлдеқайда жоғары екен. Бұл тәтті жемістің бағасына келер болсақ, шаруалар әзірге ол тұрақты дегенді айтады. Өзбекстанның келеқан нәрселер бізге әсер етмейді. Чүнкі местный құлпынайлар яқшы өтеді бұл жерде. Өзбекстанныкі яқшы емес. Елдегі өңірлерден Алматы мен оңтүстік Қазақстан облысының шаруалары барлық отандық өнімнің 52%-ын құрайды. Ал нарықтағы барлық жеміс-жидектің 60%-ы импорттың үлесінде. Өткен жылы Қазақстанның алқаптарында 3,6 миллион тоннадан астам жеміс пен көкеніс орылыпты. Бұл 2015 жылғыдан 6,4%-ға артық. Биылғы жылда шаруалардың үміті зор, оның жемісін біз алдағы айларда көре жатармыз. Ал бағалар бағамы осымен тамам. Эфирде жүздескенше.